Қайырлы күн. Уақыт бөлгеніңізге рахмет. Фестивальдің басталуы құтты болсын. Рахмет. Өте қуаныштымыз. Бізде. Қалай биыл, жалпы биыл ғана емес, енді төртінші рет ұйымдастырылып отыр. Анимация білесіз, кенже баламыз еліміздегі. Қалай өсіп келе жатыр ма? Прогресс бар ма? Тамаша, тамаша. Үлкен рахмет еткім келеді. Осындай халықтың алдында, көрермендердің алдында анимациялық фестивалімізді насихаттап, көрсетіп, осындай сөйлесуге, сұхбаттасуға мүмкіндік туғызып жатқандарыңызға үлкен рахмет еткім келеді. Жаңа сіз дұрыс айтып кеттіңіз. Бұл фестиваль осымен төртінші рет ұйымдастырылып келеді Қазақстанда. 2019 жылы алғаш рет біз оны Астанада, елордамыз Астана қаласында жасаған болатынбыз. Содан кейін бәрімізге мәлім пандемия уақытында біз оны онлайн өткіздік. Содан былтыр киелі қаламыз Түркістанда үшінші мәрте өткізіліп, биыл енді фестивальдік көшіміз, мерекеміз Алматы қаласына кеп қонды. Енді соның өткенде бесі күні академияның алаңында, академияның оқу театрында ашылуын жасадық салтанатты түрде. Қызыл кілемнен біздің жұлдыздарымыз өтті, біздің майталман ардагерлеріміз өтті, анимация өкілдері өтті, сондықтан бұл үлкен тойға айналып келе жатқан жай. Тамаша, қанша анимациялық фильм қатысып жатыр фестивальға биыл? Биыл бізге әлемнің 25 елінен фильмдер келіп түсті. Одан біздің іріктеу комиссиямыз бар, сол іріктеуден 15 елдің фильмі қатысып отыр. Одан басқа көп қазақстандық фильмдер қатысып отыр. Сонда барлығы жоғы біздің жаңа бағдарламада, биылдық конкурстық бағдарламада 50-ден астам фильм қатысып отыр. Ал елімізден анимациялық фильмдер, біздің жалпы қоймай қызығып білгім келіп отырғаны, фильм жасайтындар көбейіп жатыр ма бізде? Сол ғой, қазақша контент, қазақша анимациялық фильмдер көбейіп жатыр ма? Біз енді осы соңғы 10 жылдың ішінде қазақша контентті көбейту керек, қазақша контентті дәріптеу керек деп айтып келіп, бүкіл жаңа биліктегі жоғары жақтағы лауазымды ағаларымызға өз арамызда, қоғамда барлық жерде соны айтып келе жатқан жайымыз бар. Бірақ қуанышымызға орай, мынау Қазақстанда осы күнге дейін 30-ға жуық анимациялық компаниялар, анимациялық студиялар осы күнге дейін құрылды. Олар жұмыс істеп жатыр. Биыл Қазақ фильм киностудиясының жанынан Қазақ анимация деген шығармашылық бірлестік құрылды. Мәдениет министрлігінің тікелей тапсырысымен. Содан жаңа осы Қазақ анимацияның шеңберінде 20 компания бірігіп, 20 пилоттық 5 минуттық фильм жасап шықты. Оның презентациясын ертең Арман кинотеатрында өтеді. Түсінікті. Айтыңызшы, Адай Мырза, бас жүлдеге қанша тігіп отырсыздар? Қанша берейін деп отырсыздар бас жүлдегерінің сыйлығы қандай? Бізде биыл фестиваліміздің ерекшелігінің бірі сол қаржылық, айтқанда ақшалай сыйлығымыз бар. Гран-при 300 мың теңге, және одан басқа бізде екі биылғы жаңадан қосылған екі арнайы сыйлығымыз бар. Ол Амен Хайдаров атындағы арнайы сыйлық, және қауымдастық, Қазақстан анимациялық студиялар қауымдастығының арнайы сыйлығы. Екеуіне де 100 мың теңге деп біздің ақшалай сыйлығымыз дайын.